бері еліміздегі әуе тасымалдаушылар 7,9 миллион жолаушыларға қызмет көрсетті. Бұл егемендік алғалы қол жеткізілген айтулы көрсеткіш. Елдегі әуежайлар қызметіне 15 миллион адам жүгінген. Жаңа жылға дейін олардың саны тағы миллион артады. Мамандар жыл сайын жолаушыларға қызмет көрсету үлесі 10%-ке артады деп болжауда. Оған таяуда іске қосылған ашық аспан режимі негіз болмақ. Бүгінде 11 отандық әуе порты аталмыш режимге қосылған. Нәтижесінде Польша, Малайзия, Беларусь, Кувейт және Оманға жаңа бағыттар ашылмақ. Бұл арқылы жолаушылар ағын артады. Жалпы жыл басынан бері әуе компанияларының кірісі 369,2 миллиард теңгеге жетті. Бұл 16,5%-тік көрсеткіш, оның дені жолаушылар тасымалынан түскен. Әлемдегі ірі әуе компаниясы жүгеріден жасалған отынды пайдаланбақ. Delta Airlines Jeva биоотын өндірушілермен келісім жасады. Олар жыл сайын 10 миллион галлоннан 39,4 миллион литр жасыл отын сатып алады. Осылайша Атлантнадағы әуе компаниясы алдағы 30 жылда атмосфераға түсетін зиянды қалдықтарды 50%-ке азайтуды көздеп отыр. Дегенмен мұндай отынның экологиялық тиімділігі 75%-тен азат. Әуе компаниясының аға вице-президент Грэм Бернеттің айтуынша, саладағы ең көп шығын әуе отынына жұмсалады екен. Ал жаңа бастама айтулы нәтиже беру керек. Қайта өңделген жүгерден реактивті отын және даланы құнарландыруға арналған өнім алынады. Күтілген жетістікке қол жеткізген бойдақ бір жылда қолданылатын әуе отынының 10%-ы алмастырылады. Биоотын Миннесота штатында өндіріледі. Ірі әуе компаниясы өнімді 2022-2023 жылдары сынап көрмек. Бұған дейін Норвегия, Швеция, Финляндиядағы әуе компанияларда келесі жылдан бастап биоотынға көшетінін хабарлаған. Дегенмен қаржылық шығынның көбеюіне байланысты билеттің қымбаттауына әкеп соғатыны да ескертілді. Қазақстанда электрондық коммерцияны дамыту бойынша жол картасы дайындалып жатыр. 2025 жылға қарай бөлшек тауар айналымының 10%-ын аталған үрдіс қамту керек. Қадамдарда қарымда. Мысалы, алтын жеткізуші мәртебесіне ие отандық 100 кәсіпорын өз өнімдерін Алибаба сауда алаңында сататын болады. Бұл туралы сауда және интеграция министрі Бақыт Сұлтанов мәлімдеді. Іріктелген бұл кәсіпорындарға халықаралық платформаға шығу үшін мемлекет қолдау көрсеткен. Бұдан бөлек 6 компания eBay және Etsy-да ұсынылды. 2021 жылға қарай тағы 50 компания Alibaba-ға қосылады. Бүгінде Елорда мен Алматыда Wildberries компаниясы мен логистикалық орталықтар салу мүмкіндігі қарастырылуда. Ол арқылы көлік шығындарын қысқартып, Ресей, Беларусь, Қырғызстан және тағы басқа елдерге транзиттік ағынды арттыру көзделген. Бүгінде 16 қазақстандық компания Wildberries платформасында іріктелген. Онда 600-ге тарта өнім ұсынылып отыр. Ал Қытайда 5-ші толқындағы смартфондарға сұраныс артады. Мамандардың болжамынша, келер жылдан бастап смартфондардың қолданысы 0,7% деңгейінде болады. Ал 2021 жылы әрбір сатылған 5-ші телефон соңғы үлгідегі жүйеге негізделмек. 20% өнімдердің бағасы 2000 юаннан төмен болады. Бұл 285 доллар шамасында. Қазірдің өзінде аспанасты елінде 500,500 смартфон сатылды. Олардың бағасы 700 доллардан асады. Дегенмен әзірге әлем елдері аталған жүйені қолдануға асықпайды. Себебі жылдамдығы жоғары болғанымен кедергілерде жоқ емес. Оның басында баға тұр 1000 доллар шамасында. Honor компаниясының құрметті президенті Джаомин өндірушілерге асықпауға кеңес береді. Себебі ол маркетинг нарығындағы заманауи смартфондардың дені уақытша болып қалатынына көз жеткізген. Қазақстандағы валюта бағамына тоқталсам, 1 доллар 382 теңге 65 тиын шамасында.